ауырып ем іздегенше ауырмаудың амалын деген ағайын армыстар назарларыңызда сау болайық бағдарламасының кезекті саны бүгін біз медициналық тексерістер турасында сөз ететін боламыз олай болса бүгінгі студия қонағымен таныс болыңыздар қарағанды қалалық номер үшінші емхананың скрининг кабинетінің дәрігері сәрсенова айдана Бақытпе қызы студия қонағы айдана Бақытпе қызы студиямызға қош келдіңіз медициналық тексерістер деп жатырмыз осының ішіндегі ең бастысы менің білуімше скрининг жалпы скрининг дегеніміз не өзі скрининг дегеніміз ол белгілі бір жастағы сау адамдарды алтын ала медициналық тексер, тексерістен өткізу қауіп факторлар мен ауруларды ерте сатысында анықтау скринингті енгізу ол емдеудің тиімділігін жақсартады және ас аурулардың асқынуына жол бермейді скринингтің басты мақсаты бұл қоғамдық денсаулықты сақтау болып табылады скринингтен өту әрбір азаматтың міндеті болып табылады жұмыс беруші тарап қызметкерлерінің скринингтен өтуіне жағдай жасауға міндетті олар тексерістен асықпай өту үшін үш күн ішінде орташа жалақысы мен лауазымы сақталатындай жұмыстан босатуға міндетті бұл туралы қазақстан республикасының кодексінің 87 жетінші бабында жазылған Құхы. скринингтің түрлері және жас ерекшеліктеріне байланысты кімдер қалай өту керек скринингтің түрлері артериялық гипертонияны жүректің ишемиялық ауруын қант диабетін анықтауға бағытталған скрининг түрі отыз жас пен жетпіс жас аралығындағы әйелдер мен ерлер өтеді Үм. өту мерзімі екі жылда бір рет ол дәрігерге дейінгі қарау кабинетінде орта медицина персоналының көмегімен жүзеге асады онда пациенттің антропометриялық көрсеткіштері бойы салмағы белінің көлемі дене массасының индексі анықталады және пациентке сауалнама қойылады сонымен қатар пациенттен қандағы холестерин деңгейі мен қант деңгейін өлшейді және артериялық қан қысымын өлшейді егер пациентте қандай да бір патология анықталған жағдайда әрі қарай дәрігер ә, дәрігер консультацияға жібереді кардиолог маманына немесе эндокринологқа скринингтің келесі түрі ұм, глаукоманы ерте анықтауға бағытталған скрининг түрі оған 30 жас пен 70 жас аралығындағы әйелдер мен еркісілер жатады өту мерзімі екі жылда бір, бір рет бұл скрининг түрі дәрігерге дейінгі қарау кабинетінде көз қысымды өлшеу арқылы анықтаймыз Егер де пациентте көз ішілік қысым жоғары болатын болса пациентті әрі қарай офтальмолог маманының кеңесіне жібереміз егер диагноз лаукома диагнозы расталған жағдайда пациентті учаскелік врачы дәрігері динамикалық бақылауға алады скринингтің келесі түрі жатыр мойны обырын анықтауға бағытталған скрининг онда пациент отыз жас пен жетпіс жас аралығындағы әйелдер төрт жылда бір рет осы скрининг түрін өтеді ол акушерлік қарау кабинетінде акушердің көмегімен пациенттен жатыр мойнынан жағында алынады оны ә, құм, алынған биоматериалды ә, зертханаға цитологиялық зертханаға жіберіледі Қортындысы екі аптадан кейін екі аптадан кейін шығады егер қорытынды нәтижесінде ә, ешқандай қатерлі ісік анықталмаған жағдайда пациент осы скрининг түрін төрт жылда бір рет өтіп отырады егер де қорытындысында ә, результат нәтижесі ә, қабынуды қабыну микроорганизмдер шықса пациентті әрі қарай гинекологтың емдеуіне жібереміз егер де пациентте қатерлі ісік анықталған жағдайда оған тереңдетілген диагностика жүргізіледі жүргізіледі ол тереңдетілген диагностика дегеніміз кальпоскопия мен биопсия жасалынады биопсияның қортындысы 5-7 күннен кейін дайын болады гистологияның қортындысына сүйене отырып қатерлі ісік бар ма жоқ па соны анықтаймыз егерде пациентте қатерлі ісік анықталған жағдайда онколог маманы онкологиялық диспансерға әрі қарай емдеуге жіберіледі скринингтің келесі түрі маммография яғни сүт бездерінің қатерлі ісігін анықтауға бағытталған скрининг түрі 40 жас пен 70 жас аралығындағы әйелдер өтеді олар маммографиядан өтеді маммография екі реттік оқудан өтіледі бірінші оқу ол емханадағы маммография кабинетінің дәрігер рентгенологымен рентгенологы оқиды ал екінші ретті оқуды онкологиядағы рентгенолог маман оқиды сол қорды, соның қорытындысына сәйкес егер де ешқандай өзгерістер анықталмаған жағдайда пациент осы скрининг түрін екі жылда бір рет өтіп отырады егер де, егер де пациентте өзгерістер байқалатын болса әрі қарай тереңдетілген диагностикаға жібереміз яғни іске күдік туған жағдайда іс қатерлі іске күдік туған жағдайда пациент онко жаңағы мамологиялық орталыққа ә, мамологиялық орталыққа тереңдетілген диагностика ө, өтеді прицельная маммография және сүт бездерін ультрадыбыстық зерттеуін өтеді қажет болған жағдайда ә, биопсия алынады гистология қорытындысына сүйене отырып ісік ә, бар жоғы анықталады егерде пациентте қатерлі қатерсіз ісіктер анықталған жағдайда динамикалық бақылауға алып ә, егерде қатерлі ісік анықталса әрі қарай онкодиспансерға емдеуге жіберіледі Ә, келесі скрининг түрі тоқ шек және тік шекті зерттеуге арналған скрининг түрі онда елу жас пен жетпіс жас аралығындағы әйелдер мен ер кісілер өтеді олар жасырын қанға нәжіс тапсырады оны ә, экспресс диагностикалау әдісімен ә, сол жерде қорытындысын нәтижесі шығады егер де нәтижесі теріс болған жағдайда яғни жасырын ә, нәжісте жасырын қан болма, болмаған жағдайда пациент екі жылдан кейін қайта осы скрининг түрін өтеді ал егер де нәтижесі оң болған жағдайда скрин, ә, скрининг бойынша пациентті әрі қарай ә, видео жасауға жібереміз О, онда видеоколоноскопияда егер де ішектің созылмалы қабынулары анықталған жағдайда гастроэнтерологтың немесе ә, проктологтың консультациясына жіберіледі ал егер де сол зерттеу барысында тексеру барысында пациенттен өсінді полип анықталған жағдайда оны сол мезетте көлеміне байланысты алып тастайды бір сантиметрге дейін болса жаңағы өсіндінің көлемі онда сол полипті сол мекемеде алып тастайды оны әрі қарай зертханалық гистологияға жібереді гистология қорытындысы бойынша пациентте қатерсіз ісік анықталса оны динамикалық бақылауға алып әр алтай ай сайын видео өту тағайындалады егерде пациентте қатерлі ісікке видео өту барысында қатерлі ісікке күдік болған жағдайда пациенттен биопсия алынады және гистология қорытындысы 5-7 күннен кейін шығады оның оған сүйене отырып жаңағы қатерлі ісік қойылған жағдайда оны әрі қарай онколог маманның кеңесіне жіберіп онк онкодиспансерға емдеугеіб емделуге жібереміз бұл скрининг тоқталып тоқталыватырсыз барынша бірнеше түрі бар екен бұның бәрі әрине аурудың алдын алу үшін бұл міндетті медициналық скрининг қой иә жылына бұдан өзге де қандай медициналық тексерістер бар Скринингтан бөлек скринингтан бөлек міндетті медициналық тексерістерге флюорография жатады ол жылына бір рет өтеді пациент және ә, дәрігерге дейінгі қарау кабинетін өту міндетті ә, акушерлік қарау кабинетін өту міндетті жылына бір рет және фертильді жастағы әйелдер ә, 15 бес пен қырық тоғыз жас аралығындағы әйелдер жылына бір рет ә, гинекологтың консультациясын алуға міндетті жалпы скринингтер жақсы бір нәтижелер беріп жатыр ма статистикалық ақпар көңіл қуантарлық па иә скрининг бойынша былтырғы жылмен салыстыратын болсақ былтыр бізде сүт безінің қатерлі ісігі бойынша 12 екі қатерлі анықталса биылғы жылы бір ғана пациенттен анықталды бұл скринингтің өте тиімділігін көрсетеді уақытында пациенттің жыл сайын скринингтік тексеруден серу, тек өтуінің арқасында осындай нәтижеге жетіп отырмыз жалпы скринингтік тексеріске өту үшін әр адамды белгілі бір дәрігерлер шақыру керек шығар осы уақытта сіз осындай кабинтин өтесіз деген сияқты скринингті ә, тіркелген жері бойынша емханада өтеді оны учаскелік ә, ә, медбикесі скринингке шақырады тізім құрып скри... скринингке шақырып пациентті арнайы скрининг емханаларда скринингтік кабинеттер бар соларға барып өтуге болады міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру деп жатамыз бұл скринингтен бөлек дүние ғой егер де жұмыс беруші тарапынан мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру болмаған жағдайда скринингтен өте бере жоқ скринингқа міндетті түрде скрининг міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының пакеттерінің құрамына кіреді скринингтен өту үшін пациенттің статусы сақтандырылған болуы қажет егерде пациент сақтандырылмаған болса скринингтен өте алмайды Құхы. жалпы мәміс деп жатамыз ғой жаңағы медициналық сақтандыру болмаған жағдайда қарала топ бар ма скринингтен бөлек медициналық әртүрлі өте алады пациенттер ә, сосын доврачебный смотровой кабинеттер дәрігерге дейінгі қарау кабинеті акушерлік қарау кабинеттерін өте алады бұл жаңағыдай медициналық сақтандыру сақтандыр, болмаған болмаған медициналық көмек иә жақсы олай болса айдана ханым бүгінгі сүбелі сұхбатыңыз үшін көптен көп рахмет ауруын жасырған өледі деп жатады ғой ауруын жасырмайтын алдын ала аурудың алдын алатын пациенттеріңіз көп болсын деп тілеймін жақсы рахмет құрметті көрермен сау болайық бағдарламасының кезекті саны осы осымен тәмәм саулығыңыз басты байлығыңыз олай болса байлығыңызға сақтық